Көктем мезгілінде бет терісін қалай күтеміз? SPF кремдердің пайдасы қаншалықты мол? Бүгін осы сұрақтарға біздің айдарымызда дерматовенеролог маманы Дархан Мырзабек ұлымен талқылаймыз. Қыстан кейін көктем мезгілі жаңару кезең деп жатады. Ең бірінші байқалатын шағым ол денеміз құрғап кетеді. Терінің құрғап күйіп кетпеу үшін не істеуіміз керек? Теріні ылғалдандыру керек, және арнайы жақпа майларды қолданыста енгізу керек, және терінің типіне байланысты. Оны тағайындау қажет. Және оны күнделікті қолданған дұрыс болып есептелінеді. Және жақпа майлармен қоса далаға шығар алдында SPF кремдерді жағу керек. Қазіргі таңда ең көп таралған түрлері 30 және 50 SPF факторлары бар кремдер. Далаға шығар алдын 20 минут алдын қолданыламыз. Және терінің ашық жерлеріне жағамыз. Ол ультракүлгін сәулелерден обыр алды ауруларына және тері меланомадан қорғайды. Күн тәулігіне келетін болсақ, мысалы, нағыз нақты күн сәулесі сағат 9-дан 11-ге дейін дейді. Одан кейін өзінің жаңағы несі белсенділігі төмендей бастайды. Сол жерде тоқтасаңыз, осы SPF кремдерді қай уақытта жаққан жөн болады? Негізі белгілі бір уақыты жоқ, далаға шығарда оны қолдануға қажет. А сонда айырмашылығы неде? 30, 50, 20 деген сияқты? 30, 50 SPF факторлары бар кремдер, ол әсер ету механизмі және өз кремнің жұмыс атқару уақытына байланысты болып есептелінеді. Қала тұрғындарына 30 SPF факторы кремді қолдануға болады. Белсенді демалыстарда және теңіздерде 50 SPF 50-ге SPF 50 қолданған жөн. Ал айтыңызшы, мысалы, күн шуағы әр елде әртүрлі болып келеді. Біздің елімізде SPF 50 дұрыс па, 30 дұрыс па, әлде оған байланысты емес пе? Солтүстік өңірлерінде ультракүлгін сәулелері белсенді болып есептелінеді және 50 қолданған дұрыс. Табиғи дәрумен бар ғой, витамин D деген, күн шуағынан алатын. SPF кремді жақты, сонда біз дәрумен денемізге тері арқылы кіре алмай қалады ғой? Жоқ, ол бізде алақанға 10 минут күн сәулесі түскен жағдайда да ол бізге D дәрумені ағзамызға енеді. Жалпы SPF крем жаққанның өзінде де D дәрумен кіруі мүмкін. Бұрын мысал бар ғой, ауылда өскенімізде ешқандай крем де керек емес. Ауырмай, сырқамай, жақсы болып ойнап күліп жүре беретін еміз. Қазір таңда қалада мысалы SPF кремдердің соншама белсенді қолдануы болып кеткені тіпті кішкентай балдарға да жағып атады. Ол қаншалықты дұрыс? Балаларда меланин концентрациясы төмен, ал мүйізді қабаты жұқа болады. Сол себептен SPF кремдерді қолданған жөн болып есептелінеді. Демек жарнама емес қой? Ол жарнама емес. Ол ағзаға пайдалы дейсің? Ол ағзаға пайдалы. Жай меланин деп жатырсыз, мысалы кейбір адамдарда, мысалы әсіресе азияттарда қал, меңдер көп денесінде. Сондай кезде қаншалықты SPF кремдердің пайдасы бар? Қалдарды және тердегі дақтарды SPF крем арқылы қорғау қажет. Оны күнделікті, мысалы бетте болса, немесе қолда ашық жерлерінде болса, SPF кремдерді қолданған жөн. SPF 30 қанша уақытқа көмектеседі күн сәулесінен мысалы? Ол ұзақ әсер етпейді. Ол белгілі бір 2 сағат. 1-2 сағатта, иә. SPF 50 қанша уақытқа? 2 сағаттан жоғары болып есептеледі. 2,5-3 сағатқа дейін көмек береді. Ал SPF кремдерді қалай дұрыс таңдау керек? Денеміздің терісі құрғақтау болса, көбінесе лосьон ретінде ме, немесе жаңағы спрей ретінде дұрыс па? Әлде оның май түрі бар ма? Май түрі де бар, лосьон түрі де бар. Құрамында ылғалдандыру қасиеті бар, жақпа майларын қолдану керек. SPF кремдерді дене терісіне қалай дұрыс қолдану керек? Далаға шығар алдында 20-30 минут алдында жағамыз. Ол бірінші қағида, иә? Бірінші қағида. Және екінші қағида ол терінің ашық жерлеріне жағу міндетті түрде. Ол мысалы бет, қол, декольте, мойын, құлақ. Және үшінші қағида ол әр 2 сағат жанарту керек. 2,5-3 сағат сайын, жанарту. 2,5-3 сағат. Киімнің астына жағу ондай міндетті емес. Киімнің астына жағу міндетті емес. Сонда біз 2,5-3 сағат сайын жағып тұрсақ, оны 2-3 сағаттан кейін тағы да үстіне жаға береміз, немесе жуып тастауымыз керек пе денемізді? Үстіңізден жағуға болады, иә? Иә, жақсаңыз болады. Дархан Мырзабекұлы, сізге көп-көп рахмет. Жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет.